Армысыздар ағайын. Қайырлы таң. Ертең танымдық ойын-сауықтық бағдарламасын бастаймыз. Жұманың таңы баршаңызға жақсылық әкелсін. Аптаның әр күні де ерекше, ал жұма күнді көпшілік асыға күтеді. Сіздермен екінші рет жүздесіп отырмыз. Ерте тұрып, біздің бағдарламаны асыға тосып отырған боларсыздар. Бүгінгі күн ертеңгі тарих дейді емес пе? 22 желтоқсан күні тарихта қандай оқиғалармен айшықталады екен? Оны атаулы күн айдарынан біле аласыздар. Сонымен таныстырып өтейік. Жыл сайын қыстың тоқырау күні желтоқсанның 21 мен 22 аралығында келеді. Күннің қысқы тоқырауы күндізгі уақыттың жылдық қысқаруын аяқталатын күн. Ол жердің өз осінен айналу барысында күнге көріну мүмкіндігінің мейлінше азаюы. Халқымыз мұны қыс ортасы, ең қысқа күн, қыстың алғашқы күні деп те атаған екен. Тағы бір біле жүруге тиіс жайт, бұл күні 1992 жылы Қазақстан Республикасының қарулы күштері мен қорғанысы туралы заң қабылданған екен. Ал 2000 жылы Айгөлек балалар журналының алғашқы саны жарық көрді. Есімі елімізге таныс журналдың бас редакторы Қымбат Әбілда қызының 23 жыл бойы өз ынта жігермен журналды шығарып келе жатқаны ел ертеңіне деген қызметінің ең үлкені. Алдымызда 2 күн демалыс болғасын, тағы қандай атаулы күнді атап өтсек деп отырмын. Алдымызда 2 күн демалыс болғасын, тағы қандай атаулы күнді атап өтсек деп отырмын. Тағы бір айрықша күн бар. Жезқазғандықтар үшін оны әрине білуге тиістісің. Маған қатысты мереке ме? Әрине, Әлен. Туған күнім емес, студенттер күні өтіп кеткен деп ойлап отырсың ба? Иә, өзің айтып, немесе бақыттап жіберсең. Театрға қатысты мереке. Халықаралық театр күні 27 наурызда. Бірақ жезқазғандықтар үшін атаулы күн. Білем, 24 желтоқсан. Бұл күні Серке Қожамқұлов атындағы театр арқалықтан Жезқазғанға қоныс аударып, алғаш сахна шымылдығын ашқан. Аншлагпен бірінші қойылымын көрермен назарына ұсынған күн. Арқалықтың айтулы театры Жезқазғанның да атын алысқа жеткізді. Өнермен тәнті етті. Шалғайдағы емес, маңдайдағы театр атанды. Өткен күндер театрдың меккесі атанған Жезқазған. Teatrın otunu söndürüp alman da olacak. Мынау театр деген өмірдің, халықтың айнасы ғой, күнделікті өмірге тәрбие, тәлім беретін жастарға. Соның бір қателіктерін ескертіп, соның болмауына жасап, тәрбие аламыз, келіп тұрамыз, қызықты әртіс. Ойға түсіріп өткен өмірімізді, мен 90-ға таяп қалған адаммын. Біздің қаламызда Қара шаңырақ Серке театры ғой, өте ұнайды, актерлары да асқан шеберлікпен ойнайды. Өзіме демалыс болған сайын келіп тұрам, жиі-жиі. Көтерілген күмбезді неше жылдан бері, уже 20 жылдай болған шығар, әлі есімде, сол 2 рет келгенмін соған. Кейінгі, одан кейінгілерге де келіп жатырмын, Көксерекке. Театр деген біздің бет айнамыз, жиі келем. Айына 2 рет келем, олмаған күнде 1 рет келем. Осы театрмен өстік қой, осы Жезқазғанда тұрамыз. Bir үлкен Астана, неден, Алматыдан өзіміздің бұрынғы дәстүрлі әншілер нелер келсе, сонда келгіміз келеді.
Театр тақырыбын бастаған соң, кеңірек тоқталайық Айсана. Жерлестеріміз театр ұжымын ерекше жылы қабылдаған, әр жаңа қойылымын асыға тосқан дейді. Өткен мен бүгінді салыстыра айтар кім бар екен? Біздің қонақайдарына кезек берейік. Уәде бойынша бұл жолғы қонақтармен сұхбатты өзім жүргіздім. Досжан-аға, өнердегі шәкіртіңіз Жәнібекпен бірге студиямызға қош келдіңіз. Желтоқсан айының соңы сіз үшін, театр ұжымы үшін несімен ерекше. 1988 жылдың осы уақытына ойша саяхаттап көрейік. 88 жылдан осы уақытқа дейін саяхаттап көрсек, әлем дүние. Бірақ осы соңғы жылда айтайын, осы биылғы жылы біздің театр үшін өте табысты жыл болды. Театрымыз Қожамқұлов атындағы театр 3 дүркін Қазақстан театрлар фестиваліне қатысып келді. Бұл жерде жігіттеріміз үлкен жүлделерге ие болды. Атап айтқанда Ардақ Жарқынбеков ерлер үшіндегі үлкен рөл үшіндегі үлкен номинация болды. Соны ұтып алып келді. Оның алдындағы жылда Мәди Сәденов деген актеріміз Ақтөбеде өткен үлкен фестивальда Көксерек спектакліне қатысып, сонда да үлкен ер адам рөлі үшін деген номинацияға ие болды. Бұл актерлік номинацияға ие болу деген ол үлкен табыс, үлкен жетістік. Содан кейін тағы бір жерде фестивальде болды, ол жерде Көз айымы деген актерлік ансамбль деген номинацияларға ие болып жатыр. Ғасырға татыр бір күн деген спектаклімізді қойдық. Сонда 2 күн ойналды, 18-інде, 19-ында біздің Жәнібек үлкен рөл ойнады, образ шығарды. Ол ойнау бір, образ шығару 2. Сондықтан өзіміздің атақты осы Жезқазғанның қарамысын алғаш алған металлургіміз Елемес Сұлтанбек деген ағайдың образын шығарды. Ол Сұлтанбек Елемесовтің образы арқылы біздің мына металлургтеріміз туралы, солардың тағдыры, солардың өмірі, жұмыс істеп жатқан жеріндегі қызығы мен қиындығы, сол туралы баяндалатын спектакль болды. Оған бізге мына Қазақмыстың қолдауымен және Қазақмыс ардагерлер кеңесінің төрағасы Төлеген Бүкіровтің де үлкен зор үлесі бар. Бұның мақсаты сол кезінде, кеңес кезінде осы ұрпақ тәрбиелеуге үлкен спектакльдер қоятынбыз. Актуальный тема дейді ғой, көрсететін осы темаларда үлкен спектакльдер қоятынбыз. Ол кейін кездерде оның бәрі мүлдем мен қазір айтпайын, бұрынғы кеңес үкіметіндегі бүкіл театрларда ол теманың бәрі жоғалып кетті. Қазір қайтадан орнына келіп жатыр. Мұны производственный драма дейді негізінде. Сондықтан ол біздің болашақ ұрпақтардың мамандық таңдауына үлкен әсерін тигізеді. Сол мен жаңағы сапар туралы айтып отырмыз ғой, енді 88 жылдан бері қарай біз негізінде 78 жылы бұрынғы Торғай облысында ашылған театр қазақтың біртуар азаматы Өзбекәлі Жәнібековтің күшімен сол кісінің қазақ өнеріне деген өзінің жүрек жары мықтылығының арқасында ашылған театр болады. Тақыр жерден театр ашқан деп атқа қалғамыз. Сондай.
Сонан облыс жабылып барғанда 88 жылы осы бізді Жезқазған қаласына көшірді. Облыстық орталығына, ол кезде облыс болатын. Осында қолымызға 60 пәтердің кілтін қолымызға ұстатқан осы жерде. Содан кейін естідім, енді ол кезде жаспыз ғой енді, онша білмейміз әр нәрсені, нарқын. Сөйтсек өзіміздің осы кейбір шахталардың, кезекте тұрғандардың бәрінің алып тастап бізді орналастырған екен. Сондықтан кейбір біздің геологтарда металлургтеріміз бар, шахтерларымыз бар. Солардан естіп жатам да. Сондықтан оларда кейін біздің көршілес болып, пәтерлес болып жүрдік. Сондықтан сонда үлкен сапар болды. Қалай десем екен, 20-30 минуттың ішінде айтылатын нәрселесі көп. Қызығы да болды, қиындығы да болды. Сонда. Келесі сұрақ Жәнібекке. Жәнібек, сіз өзіңіз театр әлеміне қалай келдіңіз? Сомдаған рөлдеріңізден жаныңызға жақын бейне, әріптестеріңізден кімдерді атап өтер едіңіз? Сұрағыңызға рахмет. Енді театр әлеміне алғашқы рет осы 20 жасымда келдім. Театрға жұмысқа қабылданып. Жұмысқа қабылданғанмен қатар осы музыкалық колледждегі актерлік шеберлік мамандығына түсіп, Досжан шәкірті болып, үлкен тәлім тәрбие сабақ алып, оқуымызды ойдағыдай аяқтап, мінекей театрда шыңдалып жұмыс істеп келе жатқан жайымыз бар. Әрине, енді заман талап болғаннан кейін жоғарғы білімде алу керек болды. Сондай мақсатпен 2015 жылы Қырғызстандағы Бишенәлиев атындағы өнер институтына сырттай оқу бөліміне түсіп, 2019 жылы аяқтадым. Әрине, енді осы театр, ағамыз айтқандай, қызығы да, қиындығы да қатар жүретін мамандық қой. Осы жұмыс істеп келе жатқан жылдардың ішінде әжептәуір Аллаға шүкір рөлдерді сомдадым, үлкенді болсын, кішілі болсын, жағымды, жағымсыз, ертегілер. Әрине, енді жаңағы жаныңызға жақын бейне дейсіз ғой, соған жауап берер болсам. Енді ойнап жүрген рөлдердің өзінің әрқайсысы өзіңе ыстық болады ғой, өзінің ерекше орны бар. Рөл шығарудың өзі де оңай емес, қаншама еңбектенуді, жан-жақтылықты, ізденуді талап етеді ғой. Сол, жаңа рөлдерді айтатын болсам, мен бәріне тоқталмай, ең алғашқы өзіміздің дипломдық жобамыз Махаббат пен кесапаттағы Момудың рөлін айта аламын. Және де осы биылғы қойған қойылымдарға келсек, Ғашықтар спектакліндегі Шерубайдың рөлін айта аламын. Күні кеше ғана болған осы Ғұмырға тең бір күн спектакліндегі осы Сұлтанбек Елемесовтың рөлін айта аламын. Бәрекелді. Енді рөлдеріміз не ғой, әрине жан басымызға оң келетін рөлдеріміз де болып жатады, оның ішінде аят деген ай деп жетпей қалдау деп жататын рөлдеріміз де болып жатады. Енді әрине әлі іздену үстіндеміз. Досжан аға, сіз биыл Ұлытау облысының құрметті азаматы атандыңыз. Бұған дейін де сан марапаттардың иесісіз. Қандай әсерде болдыңыз? Енді үлкен әсерде болдым. Қазақта не көп? Бізде енді арқа да бар, мысалы, тауда жеткілікті ғой. Енді сол таулардың бәрінде 300-дің басы қосылған жоқ қой. Маған образын айтқандарына қайды. Ұлытауда қосылды. 300-дің басы Ұлытауда қосылған. Сонда бір ойлап қарасаң, Ұлытау облыстың құрметті азаматы болу деген зор мәртебе деп ойлаймын. Мен енді өзім қалай десем екен,
мен де бір үлкен бір шаттық, қуаныштың белесінде тұрғандай болдым. Себебі қасиетті Ұлытаудың атынан Ұлытау облысының құрметті азаматы болу деген ол бүкіл Қазақстан үшін бір әдемі атақтың бірі деп есептеймін. Себебі Ұлытаудың аты Ұлытау. Солай емес пе? Бүкіл анау кезінде құрылтай болған уақытта, баяғыда осы біздің Ұлытауда болған уақытта жан-жақтан жиналған қазақтардың Ұлытаудың етегіне жетіп, бәрі автобустан шығып, екпеттерінен түсіп, жерін сүйгенін көрген. Олардың біреу кезіндегі біреу Алатаудан, біреу Қаратаудан, біреу енді Маңғыстаудан, әр жақтан ғой. Шектідесі бар, Шөмекей де бар, Жетіру да бар, Албаны да бар, Суаны да бар, Қоңыраты да бар. Мысалы, руға бөлгеннің өзінде. Соның бәрінің келіп Ұлытауда жатаға жерді сүю деген символистке өте үлкен дүние. Сол Ұлытаудың құрметті азаматы болу деген мен үшін үлкен мәртебе деп есептеймін. Әр атақ пен даңқтың әрине әр орындары болады. Президенттің өзі тағып тұрған уақыттың өзінде жүрегін дүрсілдеп тұрады кезіндегі атағымызды таққан уақыттарда. Бірақ мына Ұлытау облысының құрметті азаматын ду қол шапалақта кеудеме тағып тұрған уақытта мен бір бала сияқты үлкен шаттықта болдым. Онан кейін анау ду қол шапалақтап маған қошемет көрсетіп жатқан еліме риза болдым. Еліме риза болдым. Неге? Себебі Ұлытау облысының азаматтығына лайықты екеніме көзім жетті. Соған қуандым. Сондықтан елге рахмет айтамын. Еңбегім ешбір кетпегенді ғой. Өз негізінде лайықпын деп ойлаймын. Мақтанып қойшы. Себебі мен облысымыз 97-ші жылы жабылды ғой. Соның өзіне осы Қарашаңырақта сақтап қалдым, жүрдім осы. Ыстығына да көндім, суына тоңдым, ыстығына күйдім, суына тоңдық. Жүрдім, еліме қалған әріптестеріме де көп рахмет. Әйтпесе негізінде 97-ші жылы өзім үшін болмаса, күнім үшін бір жаққа кететін болсам, маған орын табылар еді. Астанамызды, бұрынғы Астанамыз Алматының өзінің 2 театрына да тіпті болғанның өзінде Қарағандының Сәкен Сейфуллин театрына баруға болар еді. Қазақстанда не көп, түкпір-түкпірінде театр көп. Соның біреуіне барам, мен кейін шынымды айтам, мен о жерде де жаман актер болмас едім. Бірақ өзімізді осы Қарашаңырақтаған. Сол, Ұлытау туралы қанағаттандың ба, өзім дұрыс па? Досжан аға өнерді серік еткен отбасысыз. Жарыңыз Райхан Ибраева да елімізге танымал әртіс. Ұлыңыз Теміржан мен қызыңыз Мируана да театрда жолдарыңызда лайықты жалғап келеді. Бір жағынан қызығарлық жағдай, бір жағынан қиындау емес пе? Қиындығы көп. Қызығатын да жағы бар еді. Бірақ қиындығы өте көп. Біздің үйдегі Райхан Ибраева жұбайым менің Мәскеуден менімен бірге Щепкин атындағы жоғарғы театр училищесін бітірген актриса. Қазақстанның құрмет грамотасымен марапатталды, құрмет орденімен марапатталды. Онан кейін драматургия саласына кетті. Пьесалар жинағын шығарды, кітаптарын. Кезінде сахнаның гүлі болған, баянды ойнаған, Джульеттті ойнаған актриса бірге бітіргеннен кейін еңбегі жанды. Ал өзіңнен шыққан, өзіңнен туған балалардың театрға келуі өте қиын. Менің қызым Мируана негізінде Центральный Азиатский университет дейді ғой, соның адвокатурасын бітірген. Алматыда қорғады дипломын.
әкеліп мамасына берді дипломды. Бірақ папа театрға сыйған орналасуға балама деді. Ол кезде мен көркемдік жетекші болатын. Кішке сезетін әйтеуір бірде кішкентай кездерінде ойнап жүрді ғой. Театрларға шығып жүретін. Шешесі қатты қарсы болды. Соның өзінде көнбейтін болғаннан кейін театрға алдым. Қазір Құдайға шүкір рөлдер ойнап жүр. Негізінде содан кейін мына Жәнібек сияқты Бейшенәлиев атындағы Қырғызстандағы театр академиясының режиссерлік факультетін бітірді. Қазір спектакльдер қойып жүр. Анау тәтелер, екі үйдің мейменхана, екі дүниенің арасының ортасындағы мейменхана деген спектаклін көріп жүр. Жұрттар өте жақсы қабылдайды. Ертегілер қойып жүр. Рөлдер ойнап жүр. Қиындығы сол. Жақсы қызығатынды сол, ал қиындығы жағынан келген уақытта адам қалғы балаң атқашасы тақым саты ойдейді ғой, сондықтан бір спектакльдер қойғанда айтпаса бір рөл ойнаған уақыттарда адам қатты қиналады. Deyip тұрғанмен сол Алла тағаланың өзінің бергенін дұрыс пайдаланып жүр ғой деп ойлаймын. Егер қолынан келмейтін болса, дарын жоқ болса, таланты жоқ болатын болса, мен сахнаның маңайына жолатпас едім. Бірақ бар. Ал бірақ театр деген нәрсе әңгімесі көп. Құдайға шүкір бізде енді оның жоқ деп ойлаймын. Бірақ көп жерлерде бар. Әкесінің поддержкасы, шешесінің поддержкасы деген сияқты сондай бір әңгімелерде болуы мүмкін. Сол жағына қорқам да, біреу сөйлеп боламын деп, кім меңгерілмейді, солай емес. Сондықтан сол сенімді ақтаса екен деймін. Егер бір рөлдерді ойнап өзім қоятын болып, әйтпесе өзім ақыл айтатын жағдай болатын болса, мен бірінші қызымды соям. Ал соны енді ақтап жатқанын көріп, өзім риза боламын артынан. Кешірім сұрайын, артық кетсем кешір деп. Сол екінші ұлым да Жүргенов атындағы академияны бітірді, актерлік факультетін Талғат Тементен, одан кейін ол да сол Қырғызстандағы Бейшенәлиев академияның режиссурасын бітірді. Ол да өзімен бірге театрда істейді. Жаңа қызыма айтылған оғанда. Бірақ дарынды деп есептеймін. Талантты, ізденімпаз режиссер, мықты актер. Шынымды айтайын. Баламды мақтағандай болайын бір. Өзін өмір бір мақтап өтпеді. Осы мен екінші рет мақтап отырмын ғой деймін. Осы мен екінші рет мақтап отырмын. Себебі әнегінгі мынау Жәнібек ойнаған спектакльде ғұмырға бір күнді үлкен ізденіспен шығарды. Ол менің де біраз көмегімді жасадым. Егер талантсыз, дарынсыз, әйтеуір көптің бірі болатын болсам, жаңа қызымды сахнаға жолатпас едім дедім ба, ал баламды театрдың маңайына жолатпас едім. Бірдемесі бар болғаннан кейін жүр. Енді өзінің ойын айтала білетін сондай жігіт болып өсіп келе жатыр. Өсіп келе жатыр емес, енді өсті ғой. Алла тағала өзінің жолын берсін. Мына творчествода, шығармашылықта әрқайсының әртүрлі. Ең бір жаман жері әкемен салыстырады, шешемен салыстырады. Шешесі де жаман актриса болған жоқ. Мысалы, қызымды шешесімен салыстырады, мені Теміржанымды менімен салыстырады. Мысалы, бір рөлдерді ойнап жүретін болса, Досекең сияқты ойнайды екен, ана жерде Досекеңнен алмай кетті екен деген сияқты әңгімелерді сол мені
кішкене тормозить етеді қазіргі тілімен айтқанда. Содан кейін ол режиссерға кетті деп ойлаймын. Әйтпесе мықты актер еді. Актер болған қалаушы едім. Бірақ режиссерға кетті, режиссерға кеткеннің өзінде де ойпырмай қалай болады екен деп едім. Жоқ, тәубе. Енді тіпті данышпан болып кетпесе, данышпандыққа тырысатын режиссер болады деп ойлаймын. Шынымды айтсам. Өзі бізде сол ана жаққа кететін жасқа келдік қой. Көзімді тірісімді айтып кетейін деп тұрмын. Қимаңдар мұнаны, тура сөзімді. Жарай ма? Жәнібек жаңа қойылымның бас кейіпкер екенсіз. Сол жайлы кеңірек айта кетсеңіз. Ғұмырға тең бір күн спектакль осы. Таяуда премьерасы болды. Жақсы өтті. Ол спектакльде Сұлтанбек Елемесов ағамыздың рөлін сомдадым. Бұл спектакль енді осы Жезқазғандағы алғашқы осы Қарамыс балқыту кезеңі жай суреттеледі спектакльде. Ағамыздың, осы Сұлтанбек ағамыздың Қарсақбайдан бастап алып осы Жезқазғанға келіп, жүріп өткен өмір жолы баяндалады. Қандай қиыншылықтар болса да, мысалы, жоғары жақтан қаншалықты қысым болса да, әйтеуір өзінің табандылық, жігерлік мінезінің арқасында біздің де қолымыздан келеді деген сияқты өз сөзінде тұрып, алғашқы осы балқыман алуына үлкен үлесін қосқан тұлғалардың бірі. Әрине. Енді қай рөл болмасын, енді шығарғанда оңай болмайды. Бұл рөлде де әрине қатты қиналған кездерім де болды. Енді оның бәрі енді спектакль біткеннен кейін, жаңа көрерменнің қошеметінен кейін, жаңа шапалағынан кейін әрине оның бәрі ұмытылып кетті. Әрине енді үлкен бір жақсы керемет бір дүние келді деп ойлаймын. Осы спектакльдің ғұмыры ұзақ болсын деймін, көрермен көп болсын деймін. Сол, әрі де рөлімізді шыңдап, әлі де еңбектеніп, әрі қарай шыңдай береміз ғой рөлімізді енді. Бәрі де сол барып, жаңа айттым ғой, барып экскурсия жасап қарап келдік. Олардың бір көріп келді, соны оған дейінгісі бар, көріп білгенге кейінгісі бар. Сол жердегі жігіттердің жанкештіліктерін көрсетуге тырысты. Жанкештілік енді ғажап әсер алып келді. Сол ғажап әсерлерін шамасының жеткенше сахнада көрсетті жігіттер. Соларына риза боласың көріп отырып. Мен де сол араласып жүрдім, өздеріне аралас болып жүрдік. Біздің жігіттер әріптестері, қыздарымыз, жігіттеріміз шамаларының келгенше көрсетуге тырысты. Сондықтан енді әрде бұл спектакльге әлі алудан бұрын қосуды көбейту керек болып тұр. Мен осы спектакль өтті, өткеннен кейін Теміржан бар, бәріміз ақылдасып ана Саят директормен сөйлестім, Төкенмен сөйлестім, Төлеген бүкіл азаматтан. Тағы да сол заводта жұмыс істеп жүрген көрерменді жігіттермен сөйлестім, солардан сырластым. Қалай істеу, тағы да әлі де кішкене молайту жағын, толтыру жағын, бұлай айтқан уақытта әлде бір сүбелі, майлы жерлерін қосу керек болып тұр. Сондықтан олар кеңесімізді береміз деп, жаңа өзі айтып отыр, әлі ізденеміз деп. Ізденгенім көкес әлі алда болайын деп тұр. Әңгімемізді қорытындылайтын уақытта келіп жетті. Осы жылдың жетістіктері қандай? Біздің көрермендерімізге жолдайтын тілектеріңіз болса? Мен енді көрермендерге айтарым жаңағы. Ұлытаудың құрметті азаматы болғанда қандай әсері болдыңыз болды ғой. Сондықтан еліме тыныштық тілеймін, сабырлық тілеймін. Елім аман болсын.
бақытты күндеріңіз көп болсын. Менің тілерім осы. Енді осы жылдың жеткен жетістіктерім жайында айтатын болсам, әрине жаман болған жоқ, шүкір. Былтырғы жылды алатын болсам, биыл жылды алатын болсам, былтыр Мәдениет министрлігінің мәдениет саласын үздік төс белгісімен марапатталдым. Және де биылғы жылға келетін болсақ, ең үлкен жетістіктердің бірі сол. 3 қойылымда 3 басты рөлді сомдадым. Ол енді ерекшелігі ойнаған жаңағы образдарымның әрқайсысында бір-біріне ұқсамайтын характерді образдар. Осы қоржыныма керемет бір образға кетті деп есептеймін. Осындай тамаша рөлдерді ойнауға мүмкіндік берген театрымыздың режиссері Теміржан Жанботаевқа үлкен алғысымды айтқым келеді. Әрқашанда жол оңынан болсын дегім келеді. Осындай көрерменнің көз айнына айналатын спектакльдер көп болсын деймін. Және де осы театрдағы алғы буын аға апаларымыз аман болсын деймін. Ой берекет. Сол кісілерден әлі де үйренеріміз көп, әлі де үйрене береміз, үйренуден жалықпаймыз. Еңбектене береміз, іздене береміз әлі де. Сол? Алматтан келді, Шауға мен Ұлан екеуі ғашықтарды қойды. Өзіңді басты рөлге қойды. Оларға да рахмет айтып қойды. Биылғы жылдың бастамасы сол спектакль болды. Сонымен бастадым. Анам Нұржан қалай ойнайды, Ардақ қалай ойнайды, тамаша Нұрлыхан. Бір әдемі дүние болды. Ғашықтар деген есігімізді сындырып бере жазайтын көрермендерге өңкей жастарға лайықты. Айсана, енді біздің бағдарламамыздың тұрақты айдарларының бірін көрермендерге ұсынсақ. Осы аптаны ақын Сайлаухан Нәкеновтың шығармашылығына арнадық деп сәрсенбі күні айтқанбыз. Ал Сайлаухан ағаның өлеңдерін жатқа оқитындар аз емес екен. Айдарға жауапты Аружан Оралбайға хабарласқандардың арасынан таңдау кімге түсті? Сайлаухан Нәкенов туған жер. Аяулым, арман өлкем, арда мекен, өзіңнен басқа көңіл барма бөтен. Сен жайлы өлең жаза беру үшін өзіңмен бір жасауды арман етем. Сырқаттан кейбір кезде секем алып, отырам орманында жеке қалып. Бір күні тентек тағдыр басқа жолмен, мені де бір аулаққа кетем алып. Өлмейді, өлтірмейді мұнарлы үміт, бір күтті бөденелер бұғар біліп, торғайдың тірлігінде тілеттіріп, бұл өмір қойдау саған құмар қылып. Сайлаухан Нәкенов, кеңгір. Шек жоқ шығар кеңгірдің бағасында, Жезқазғанның даңқы жез бағосында, ұшуынан қаланың қашып шығып, жалғыз келіп отырам жағасында. Өкпе тұстан кеңгірге үй салғыздым, толқынында тулаған күй шалғыздым, жағасында жайнаған қызғалдақтар, жасауындай көрінер жисан қыздың. Қанаттының ішінде жеңіл құсы, көктер беткен бозторғай көңілдісі, сандуғаштың сұлуы ән бастайды, бұлбұлдында осы ғой еңіндісі. Келер аптада ақын Жүрсін Ерманның өлеңдерін оқып, бізге жолдауларыңызға болады. Ол үшін қазір экранда көрсетілген нөмірге хабарласа аласыздар. Бағдарламаны үзбей көретін, ерекше пікір мен ұсыныс айтатын, жыр оқып, ат салысатын көрермендерімізді алдағы уақытта айрықша сыйлықтар күтеді. Айсана, бізге бөлінген уақыт таяп қалған болар. Бір бағдарламаға барлық айдарлар мен тақырыптарды сыйдыру мүмкін емес қой. Дегенмен де жұма күннің табиғатына жақын, ұлттық құндылықтарын, салт дәстүрлерін, әдет ғұрыптарын насихаттайтын Тұрарды тыңдасақ айдарына кезек берейік. Негізі бұл айдарға Гүлжахира Әлібайқызы жауапты. Әр жұма сайын эфирге шығады деп жоспарланған.
Ертеңін ойлаған ел үшін бұл тақырып маңызды. Дүниеге бала келіп, ана атану әрбір қыз келіншектің асыл арманы. Қазақ халқы келін түсісімен оған ерекше қамқорлықпен қараған. Өйткені жас келін ұрпақ өрбітуші, болашақ ана. Аяғы ауыр келін ерекше күтімге алынған. Өйткені данагөйлеріміз дені сау әйел ғана, өмірге дені сау бала келетінін түйсінген. Бұл бүгінгі медицинада да баса айтылады. Сондықтан жүктіліктің қалыпты жағдайда өтуіне әйелдің күнделікті атқаратын жұмысы, көңіл күйі және ішкен асы әсер етпек. Ұрпағының қамын ойлаған дана әжелеріміз бойына бала біткен жас келіншекке ерекше жанашырлықпен қараған, бауырына тартып мейірімділік көрсеткен. Бұл ұлтымыздың ұлағатты тәрбиесі. Себебі жақсы, жайдары көңіл күйде жүрген келіншектің толғағы жеңіл болып, аман есен дүниеге сәбиін әкеліп, тез ширап кетеді деген екен. Ұрпағының қамын ойлаған енелеріміз жас келіннің күтіміне ерекше көңіл бөлген. Қазақ келін келсе құт келеді деп қуанған. Жас келін түскенде оған ауыр жүгік көтертпеген. Келінді қорқып, үрейленіп, ауырып сырқап қалуынан және де басқа жағдайлардан қатты қорғаған. Жас келінге болашақ ана деп қараған. Келіннің 9 ай 12 күн толғаққа дейінгі күндерін күзетіп отырып, суға жібермей, түнде жалғыз шығармай, қамқорлық танытқан. Босанар алдында ақ жаулықты аналар толғағын күзетіп, жақсы сөздермен босандырып алған. Ұрпағының қамын ойлаған дана әжелеріміз екіқабат әйелдің бір аяғы жерде, бір аяғы көрде деп, ана болу бақытының жанында қауіп қатердің бар екенінде ұмытпаған. Бойына бала біткен жас келіншектің құбылмалы мінезіне, хал жағдайына кешіріммен қарап, ренжітпеген. Бұл жайлы этнограф жазушы Зейнеп Ахметова былай жазған екен. Қарағым, биік тауға қара, көңілің өседі. Көңілің өссе, немерем кең пейілді болады. Жайқалған шөпке қара, гүлге қара, сәбейің шырайлы болады. Бұлақтың көзін аш, балаң қайырымды, мейірімді болады деген ұлағатты тәлім, тәрбиесін беріп, аналарымыз жас келіншектің таным талғамын ұштап баулыған. Міне ұлтымыздың ұлағатты тәрбиесі. Бүгінгі күні ғалымдар жүкті келіншектер үнемі жақсы эмоцияда жүрсе, баласы мейірімді болады деп жатады. Ал біздің халқымыз көңілсізден көзсіз бала туады деген екен. Ұрпағының қамын ойлаған ақылды енесі келіннің көңілін аулау үшін келін көңілі деген бас қосу жасаған. Оған шақырылған жастар ән шырқап, күй шертіп, жарасымды әзіл қалжың айтып, болашақ ананың көңілін аулаған. Жақсы эмоция сыйлаған. Келіннің уақытымен дұрыс тамақтануына да көңіл бөлген енесі нәрлі, құнарлы тағам жегізген, сүт өнімдерін ішкізген, сүйегі мықты болсын деп қызыл ырымшық жегізген, табиғи, таза, қоспасы жоқ сағыз шайнатқан, шошып түсік тастап қалмасын деп түнде жалғыз далаға шығармаған, ұрыс, керіс, айғай шу боп жатқан жерге жолатпаған. Екіқабат келіншектің көзінше бейәдеп сөйлеуге, айғайлауға тыйым салған. Келіннің өзіне де, қарағым, даусыңды көтеріп сөйлеме, сыпайы бол, әйтпесе сәбиіңнің мінезі нашар, содыр болады деп жағымсыз әрекеттерден де тыйып отырған. Үйге келген кісіні табалдырықтан қайтарма, қырықтың бірі қыдыр деген, қолыңнан дәм татыр, ықыласын ал, балаға шарапаты тиеді де. Жас балаға ұрыспа, олар періштедей таза, пәк, баланың мейірімі түссе, бойың жеңілдейді, итке кет деме, тамақ бер, ит жеті қазынаның бірі, малды ұрма, киесі бар деп, жас келінге тәрбиелік мәні зор, мол тәлімін беріп, әдептілікке, ізгілікке жетелеп, ұрпағына өнеге көрсеткен, ұлағатты ана болуға тәрбиелеген.
келінді жылатпа, бала жігерсіз, жасық болады деп, жас келіннің қас қабағына қарап, суық хабардан, тосын жаманаттан аулақ ұстаған. Келіншектің күйеуіне қосағыңның аяғы ауырлады, салмағын өзің көтеріс деп, оның азаматтығына сенім артып, отағасылық міндет жүктеген. Көргенде нелер, келіннің айы күні жақындағанда далаға алып шығып, «О, кеудесі түкті, қасиетті жер ана, өзің медет бере көр, перзентіңді пәле кесірден сақтап, бойын жеңілдете көр» деп тілек тілеген. Дала данышпаны болған бабаларымыздың бұл әрекеті де негізсіз емес. Жердің адам денесіндегі теріс энергияны, бойға сіңген бөгде күштерді өзіне тартып алатынын ғалымдар да дәлелдеген. Бұл тіршілігі табиғатпен астасқан қазаққа таңсық емес, әдіс тәсіл болған. Аяғы ауыр келінінің күтімі мен оның киетін киіміне де қатты мән берген. Бой тазалығымен қоса, киген киімінің таза, әрі денеге ыңғайлы болуын қадағалаған. Қара, қоңыр, сұр түсті киімдер кигізбеген. Керісінше ашық түсті, кең пішілген киімдер таңдалған. Ашық түс аяғы ауыр келіншекті тіл көзден, сұқтан сақтайды деген. Тырыстырып киген киім кисе, көрген адамның көзі алдымен келіншектің ішіне түседі. Кейбіреулердің көзінің сұғы болады, назарлап қаласың деген. Бұл іштегі сәбидің аман есен дүниеге келу үшін жасалатын сақтық шарасы. Бүгінде ұлттық тәрбиеден безіп, ұлттық құндылықтарымызды, ырым-тыйымдарымызды жоққа шығарып, қазақы дүние танымызға жат, көрші елдің анекдотындағыдай ене мен келін мәселесін өзімізге сіңіріп, тәрбиелік мәні зор, салт дәстүрімізден ажырап, шаңырақтың берекесін молайтып, мерекесін келтіретін келінді келсап, енені албасты етіп, бір-біріне жауластырып қойдық. Тіпті осындай қарым-қатынасты насихаттайтын фильмдерде түсіріп жүрміз. Қазақ келін ененің топырағынан деген, ешқашанда жат жұртқа келген келіне тұра бас салып зекімеген, ешқашан жасытпаған, әбден сол үйге балдай батып, судай сіңгенше қамқор болып, көңіліне қаяу түсірмей тәрбиелеуге тырысқан, мейірімділік көрсеткен. Тіпті құрсақ шашу салтының өзі осыған дәлел. Енесі тарапынан қамқорлық пен мейірімділік көрген, келінде енесіне де құрмет көрсеткен. Көргенде енесінің үлгі-өнегесін, тектілік тәлімін көрген келіні шаңыраққа бақ болып, құт боп қонып, аяулы жар, ардақты ана, өнегелі жеңге, болашақта ардақты әже болған. Қорабай Есеновтің әні «Жас қалам». Кездессең ұрлана қараймын, асаудай тулайды жас жүрек. Мен сені жаныма балаймын, сен үшін менде бар бір тілек. Мен сені жаныма балаймын, сен үшін менде бар бір тілек. Есімде сол күнгі сауық кеш, ләззатын тағдырдың өзің шеш. Ләйліден айрылған мәжнүндей, дәл қазір менде жоқ ақыл ес. Ләйліден айрылған мәжнүндей, дәл қазір менде жоқ ақыл ес. Сен артық көремін басқадан, сүйем
сүйем деп айтуға жасқанам, жеткізе алар ма жүректің жан сырын жасырын жас қалам. Жеткізе алар ма жүректің жан сырын жасырын жас қалам. Әлде бір бар шығар сүйгенің, тәкаппар менсінбей жүргенің, оны зор мені қор санасаң, мейірімсіз соққаны жүректің. Оны зор мені қор санасаң, мейірімсіз соққаны жүректің, жүректің. Айсана, сен осы алыста жүргенде Жезқазғанды сағынасың ба? Әрине, түсіндім. Жүрегімдесін Жезқазған айдарына кезек берейік. Саламатсыздар ма? Ұлытау телеарнасының көрермендері. 1988 жылы Торғай облысы жабылып, Қазақ музыкалық драма театры Серке Қожамқұлов атындағы Жезқазғанға бет алдық. 88 жылы август айында біз гастрольде жүрдік. Сол кезде облыс жабылатынын естіп, сондай құлазып, енді өміріміз не болады деп отырдық. Сол кезде бізге құда түскен бірнеше облыс болды. Павлодар, Өскемен, Семей, тағы да басқа облыстар болатын. Соның ішінде Жезқазған бізге өте жақсы жағдайлар жасайтын болды. Біріншіден барған бетте бізге үй беретін болды. Театрның ғимараты дайын тұр екен. Кезіндегі металлург сарайы. Сол ғимаратта біз театр аштық. Ең басында әрине қиындықтар көп болды. Бізге освещение керек болды. Оның барлығын Байконурдан алып келді. Театрда акустикасы керемет бір ғимарат екен. Августа келген бетте бізді сондай ыстық қарсы алды Жезқазғанның көрермендері. Халқы сондай қонақжай екен. Өз басым есімде Байқонур гостиницасында тоқтадық. Келесі күні бізге үйдің кілттерін берді. Мәре-сәре болып барлығымыз жаңа үйге көштік. Балаларымыз мектепке барды. 1-2 айдай дайындық болды. Әрине, жаңа жерге келу оңай емес. 40 шақты отбасы көштік Жезқазғанға. Бір үйдің баласындай болып, барлығымыз сондай керемет жылу, жақсы, жайсан жерге бардық. Ең бірінші спектакліміз Қыз жібек спектаклімен аштық. Сол спектакльде ине шаншар жер болған жоқ. Көрермендер өте көп болды. Енді кезінде өздеріңіз білесіздер, Арқалықтағы театрда Өзбекәлі Жәнібеков ашқан болатын. Филармонияны ашқан сол кісі болатын. Өте өнерге деген жанын беретін адам еді. Сондай керемет театрды құрған мыңда бір алғыс айтқым келеді өз басым. Ол кісілер өмірден өтіп кеткенмен, үлкен әріппен, алтын әріппен тарихта қалған есімдер адамдар. Сол театр 88 жылдың декабрінің 24-інде ашылуы болды. Қыз жібек спектаклімен аштық. Содан кейін спектакльдеріміз бірінен соң бірі өтіп жатты. Жезқазғанға біз көшкенде біздің репертуарымызда қазақ классиканың барлық спектакльдері болды. Қыз көрпеш Баян сұлу, Қыз жібек. Өз басым Қыз жібекте де, Қыз көрпеште, Тастамауытты Прометей, керемет спектакль болатын Мұстай Каримнің, сол спектакльдерді ойнадым. Әлі есімде фестивальдар өткені, қаншама
қалалардан келіп бізге спектакльдерін қойды. Жезқазған сондай бізді ыстық қарсы алды. Қонақжай екен адамдарының барлығы. Енді жастық шағымыз, керемет шақтарымыз Жезқазғанда өтті деуге болады. Мына келе жатқан жаңа жылдарыңызбен құтты болсын деп айтқым келеді. Жаңа жыл, жаңа ырыс, береке келсін. Театрымыз көркейе берсін дегім келеді. Серке Қожамқұлов атындағы театр жасай берсін. Рахмет барлықтарыңызға. Теректі әулие кешені тылсым сырын ішіне бүгіп жатқан әлемде теңдесі де ұқсас сыңары да жоқ жәдігер. Жезқазғаннан Қарағандыға қарай жүргенде 80 шақырымдай жерде орналасқан. Төбешіктердің үстінде де қапталдарында да белгілі бір заңдылықпен бедерленген қосақталған түйеден бастап жалаңаяқ адамның іздеріне дейінгі таңбалар сақталған. Теректі әулиедегі суреттер тас бетіне қашалып салынған. Кейбір тастардың мұқият өңделгені соншалық, олардың беттері күні бүгінге дейін айнадай жылтырайды. Жергілікті халық оны әулиенің сырғанағы деп атап кеткен. Үш қырат үстінде энолит және қола дәуір тұрақтары, ежелгі темір дәуірінің қорғандары, жартылай құнды металдар алу үшін жасалған ежелгі кеніш орындары және табиғи бұлақтардан тұратын Теректі әулие жері өз бетінше үлкен археологиялық кешен. Теректі әулие петроглифтерінің репертуарында көптеген жылқы бейнесі және екіөркешті бактериандар, бұқа, ешкі, бұғы, жылан, жыртқыш мысық, қос жылқы жегілген арба суреттері бар. Адам бейнесі жоқтың қасы деуге де болады. Яғни кейбір жерлерде ғана кездеседі. Кіші ойықтар мен құрбандық шалу үшін жасалған үлкен шұңқырлар және геометриялық түрінде берілген кескіндер, ат тұяғы, адам іздері тастағы суреттерінің ерекше категориясын құрады. Аңыз бойынша адам ізі Хазірет Әліге, ал жылқы тұяғының ізі оның дүлдүл атының ізі деп аталады. Теректі әулие петроглифтерін ғалымдар әр кезеңге жатқызады. Оның ішінде қола дәуірі, скиф, Сібір және орта ғасырлық тас үстіндегі бейнелеу кездеседі. 20 ғасырдың 40 жылдары академик Әлкей Марғұлан осы ескерткішке алғаш назар аударып, қысқаша сипаттама береді. Теректі әулиені кешенді зерттеуді 1996 жылдан Батыс Қазақстан археологиялық экспедициясы жүргізді. Теректі әулиеде ең көп кездесетіні жылқының суреті. Олар барлық суреттердің 90% деп атауға болады. Көшпенділердің өмірі жылқымен тығыз байланысты болды. Атқа қонған көшпенділер отырықшылардың зәресін алып, өз үстемдігі жүргізетін. Сондықтан да көшпенділердің діни мифологиялық наным сенімінде бұл жануарға ерекше құрмет көрсетіледі. Тас төбелердің маңындағы қорымдардағы зираттарда сәулет өнерінің бірегей туындылары. Амал не, уақыт аяусыз мүжіп, көпшілігінің ұсқыны кетіп ақ тұр. Тиянақты зерттеу жұмысы жүргізілсе, бұл ескерткіштердің ғылымға қосар үлесі мол. Тылсымға толы Теректі әулие кешенінің күңгірт аспаны бір сырды бүгіп жатқандай. Еліміздің түкпір-түкпірінен келушілер күннен күнге толастаған емес. Тарихи құндылығы зор, көздің жауын алар жауһарлар әлі талай ұрпаққа бабалар аманатын алып барары анық. Құрметті көрермен, туған қаламызға жанашырлықпен қарайық. Жырақта жүргендердің осындай жылы лебіздерін естіп, шын жүректен қуанайық. Ертеңін ойлаған ел озады дейді. Ертеңіміз жақсы жаңалықтарға толы болсын. Келесі кездескенше күндеріңіз қуанышпен, нұрға толсын.